Саламатсыздарма балалар. Бүгінгі сабақты жүргізетін өзін өзі тану пәні мұғалімі Бисекенова Жанар Сәрсенбековна. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы халықтың салт-дәстүрі болашақ келбеті. Сабағымыздың дәйек сөзі саналы ел салтын сақтар. Сабағымыздың мақсаты салт дәстүр, әдет ғұрып ұғымдарының мәнін ашу және оларды сақтап, құрметпен қарау. Өркениетке барар жолдағы ұлт болашағын айқындайтын факторлардың бірі екендігін ұғындыру. Жалпы қазақтың салт дәстүрі. Көптеген ғасырлардың барысында қазақтардың өзіндік бірегей әдет ғұрыптары мен салт дәстүрлері қалыптасты. 18-ші ғасыр мен 20-ші ғасырдың бас кезінде оның бір қатарын Ресей әкімшілігінің өкілдері, орыс және шетел ғалымдары, саяхатшылар айқын байқап жазып қалдырды. Қазақтардың әдет ғұрыптары мен салт дәстүрлері үй ішіндегі отбасылық және адамдардың өзге де топтары арасындағы өзара қарым-қатынастарды қалыптастыруда үлкен рөл атқарды. Ең алдымен балалар салт дәстүр дегеніміз не, осыған тоқталайық. Салт дегеніміз әр ұлттың, халықтың діні мен сеніміне, тұрмыс тіршілігіне, құрылым ерекшелігіне сәйкес ғасырлар бойы жинақталып, өмірдің өзі туғызған ғұрыптар тұғырының негізі. Ал дәстүр дегеніміз не балалар? Дәстүр дегеніміз халықтың атадан балаға көшіп, жалғасып және дамып отыратын тарихи әлеуметтік, мәдени тұрмыстық, әдет ғұрып, мінез құлық, тәлім тәрбие, кәсіптік, салт сана және рухани іс әрекеттер көрінісі. Салт дәстүр түрлеріне тоқталайық енді балалар. Салт дәстүр түрлері бұл сүйінші, сәлемдеме, көрімдік, базарлық, жет ата, қыз ұзату, тұсау кесу, сүйінші, бесікке салу, сүндет той. Сүйінші дегеніміз не? Бұл қуанышты хабар жеткізуші адам сүйінші деп келеді. Мұндайда қуанышты үй иесі қалағаныңды ал дейді. Немесе оған риза болатындай сыйлық ұсынады. Бұл қуанудың, ризалықтың белгісі. Сүйінші сұраудың да, оның сүйіншісін алудың да ешқандай сөгеттігі жоқ балалар. Сәлемдеме дегеніміз не? Сәлемдеме дегеніміз бұл адамдардың бір-біріне деген сыйластығының, құрмет тұтуының айқын белгісі. Олар көптен көрмей сағынысқан адамдардың бір-біріне жіберген қымбат бұйымы, асыл заты немесе қысқы сыбағасы, оның қымбат бағалы болуы шарт емес, сәлемдеме келген адам жіберген адамға ақ батасын береді. Көрімдік. Жаңа туған балаға, жас келінге, тағы басқа алғаш көрген сәтте көрімдік сұрау бұл халықтың ежелгі және лайықты дәстүрі. Мұның маңызы балалар алып беруде ғана емес, жақын жуықтың адамгершілігін, ниетін, ашық қолдығын танытудың белгісі ретінде қаралады. Келесі бұл базарлық. Базарлық дегеніміз не? Алыс сапарға саяхаттағанда, сауда жолына шыққанда адамдар өздерінің жерлестеріне, көрші көлемдеріне, сыйлас адамдарына, жас балаларға сыйлықтар әкеледі. Міне осыны базарлық деп атаймыз. Бесікке салу. Жалпы балалар, бесікке салу дегеніміз бұл нәрестені алғаш бесікке бөлу рәсімі. Бесікке саларда шақырылған ауыл үйдің әйелдері шашуын, жол жоралғысын ала келеді. Баланы алғашқы бөлу үлгілі ұрпақ өсірген қадірменді әйелге тапсырылады. Ол өзінен басқа тағы бір-екі келіншектің көмегімен бесікті жабдықтайды.
Сәбидин әжесі, не шешесі түбектің тесігін балаларға тәтті үлестіреді. Осыдан кейін бесікті отпен аластайтын болған, және де баланы бөлетін болған. Бесікке салған әйелдерге сыйлық ретінде көйлек, жаулық сияқты сый берілетін болған. Үлкендер батасын беріп, баланың ер жетуіне, ананың үбірлі-шүбірлі болуына тілектестік білдірген, және де бесік жыры айтылатын болған. Келесі біздің салт-дәстүрлеріміздің бірі бұл тұсаукесер. Тұсаукесер сәби қаз тұрғаннан кейін тез жүріп кетсін деген тілекпен жасалатын ғұрып, ырым. Ол үшін арнайы ала жіп дайындалады. Бұл ала жіп аттамасын деген ұғымнан шыққан. Сол жіппен баланың аяғын тұсап, оның жүріс-тұрысын ширақ әйелге қидырады. Сүріншек, жайбасар адамдарға баланың тұсауын кестірмейді. Тұсауы кесілген баланы қолынан ұстап жүгіртеді, шашу шашады, және де баланың ата-анасы тұсау кесер кәдесін береді. Келесі салт-дәстүріміздің бірі бұл қыз ұзату. Ұлын ұяға, қызын қияға қондыру ата-ананың тілегі әрі парызы. Соның ішінде қыз ұзату үлкен той думан әрі қызық. Бұл күні ата-ана қуанады әрі жылайды. Қуанатыны қыз өсірді, және оны құтты жеріне қондыруы, ал жылайтыны әрине қимастық көңіл. Құдалар әдетте кешкілік бару керек. Мұнда ойын сауы, құдалық рәсімдері мен кәде жоралар жасалады. Жақын адамдар құданы үйіне шақырады. Ұзатылатын қызды дәстүр бойынша таң ата күн шыға жөнелтеді. Оның алдында қыз қоштасу жырын айтатын болған. Келесі дәстүріміз балалар бұл сүндет той. Ислам дінінің жол-жосығы бойынша қазақтар ұл баланы 5 жаста немесе 7 жаста сүндетке отырғызады. Осыған байланысты той жасалады. Той қарсаңында сүндеттелетін баланы басына және екі иығына үкі тағып атқа мінгізіп, жақын туыстары мен жұрағаттарын аралататын болған. Барған жерінде туыстары шашу шашып құттықтайды, балаға үкі қадайды. Киім кигізеді. Әл ауқатты адамдар мысалы қозы атайды, құлын атайды, сол сияқты жаңағы төлдің түрлерін атайды. Қазақ арасындағы баласы сүндеттеу ісін осы кәсіппен шұғылданатын қожалар жүргізген. Бұл қожалар қазақ қауымының Мұхаммед пайғамбардың ардақтысы деп сенген болатын. Сонымен балалар, бүгінгі сабағымызды аяқтайтын болсақ, бүгінгі сабақ барысында біз сіздермен сәлемдеме, сүйінші, көрімдік, базарлы, қыз қуу, сүндет той, бесікке салу сияқты салт дәстүрлерді қарастырдық. Қазақ халқының ата-бабамыздан ұрпақтан ұрпаққа келе жатқан салт дәстүрімізді, ұлттық құндылықтарымызды, мұраларымызды ешқашан естен шығармауымыз керек. Назарларыңызға рахмет. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.